Назарбаевтың енді мынау арақпен әуестенетін білетін шығарсыздар. Бұл жұма күнінен, мысалы, жұма күнінен бастап ішеді, бірінші күннен арақ ішеді. Сол кездерде Каримовпен бөліскен ғой. Сонда мас болып отырып. Мен Қазақстанды тұрғанда, Қазақстан, я сделаю так, чтобы сделаю Казахстана не будет. Либо сделай Казахстан без казахов деп айтқан сөздері бар. Соны айтқан Каримовке баяғы. Мен дейді, оңтүстік Қазақстанды мен саған берейін. Анау нені Маңғыстауды Түркменияға, Жамбыл облысын баяғы Қырғызстанға, Алматы мен Шығыс Қазақстанның неге дейін Қытайға, Батыс Қазақстанды барға Калмыкияға, қалғандар Ресейге беріп, мен тіп-типі қылуым керек. Менің задачам солай деп айтқан сөзі бар. Арақ ішіп отырып, Каримов айтқан. Каримовның балығын улап еді, потом айтады оған, әй, көке, не деп тұрсың? Қазақ халқы мұның қожайын бұл елдің. Сен одан ұқсас сұрадың ба дейді ғой. Оны айтады ғой, мен плевать қазақ халқына деп. Вот весь сказ в этом. Если может быть факта много, мен білемін өте жақсы білемін. Көп заттар бар, фактыға айтылған, бірақтаның барлығы қағазға жазылмаған. Сол қиын болып тұр. Оның айтқан сөздері бар. Мысалы, Светлана деген келіні бар. Мен оның алғы қайтыс болған сатып алдым. Мен екеуім бір қызмет жасағанбыз. Сонда қыз сатып алдың айтқан сөзі бар. Мен айтам, ой, твой брат 40 лет, уже секретарь ЦК деймін ғой. Сонда айтқаны, да, это мой брат. Только он у нас не однокровный, не единокровный, одноутробный деп сөзі бар. Сонда бұл еріп келген, сонда 43-ші ма, соғыс уақытында еріп келгенде 5-6 жастағы бала, оказывается, бұл сондағы бұл мұның әкесі Джунгар қалмақ ойрат дейді, мен білмеймін, сонымен сол қалған 3 баласы, мынау кімнен туған? Назарбаевтан туған. Теперь, енді мына не келетін болсақ, бұны бар ғой, бұны қазақ қылып, бұны бар ғой, қазақ мектебіне беріп, Қаскелеңді Абай мектебін 10-шы класс бітіргізіп мұныға. Атын бар ғой, Назарбаев кім еді? Нұрсұлтан жасап, фамилиясын, отчествосын беріп, мұның шын аты, мұның шын аты Насанжор. Фамилиясын точно білмейді екен. Бұл қазақ халқының жауы. Сондықтан да бұл еш уақыт Қазақстанда аты айтылмау керек еш уақытта. Өлгеннен кейін бір мұны Калмыкқа апарып қоя ма, Ресейге апарып қойып, Қытайға апарып қойсын, бірақ бұл жерде бұның несі қалмау керек. Бұның денесі Қазақстанда жерленбеу керек. Одан кейінгі қалғаны барлық коррупция, ұрлық, жарлық бәр бар ғой осыған байланысты. Ең бастаған осы не. 86 жылға нені бастап берген досы, 1 январдың, 2 январдағы нені бастап берген досы, 2022 жылға осыдан адамдары әлі қызмет жасап жатыр. Сондықтан да бұны кесу керек, жоламау керек. Бұл несі, бұл сотқа беру керек, бұл бар ғой, бұл за все содействия бұл должен ответить. Бұл бар ғой, 35 жыл, 30 дейміз, 35 жыл бар ғой, бұл ана колбен келгенде ол көбін жұмыс жасаған жоқ, мынау жасады бәрін. 87-ден бастап, осы ненің 1 январға дейін 22 жыл осы басқарып отыр. Тоқаев басқарса да Тоқаевқа бұл возможность берген жоқ бұл жұмыс жасауға. Сондықтан да бұл мұны бар ғой, бұны он должен ответить. Повесить надо вниз головой.